Елімізде халықты кәсіпкерлікке тартуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар жүйелі жүзеге асырылуда. Яғни қолынан іс келетіндерге қолдау көрсетіліп жатыр. Мүмкіндікті мүлт жібермеген Әлжан апа ауылының екі тұрғыны мемлекеттік бағдарламаға сенім артты, үміттері ақталды. Олардың бірі Саят Пашан. Ол инновациялық жоба арқылы 1,5 миллион теңге көлемінде грант алған. Қазір біздің өңірде сирек кездесетін қой түрін өсіруде. Малдың ерекшелігі жылына екі рет бірнеше қозыны бірден төлдейді. Үкімет үлестірген қаражатқа шаруа иесі 12 бас қой сатып алған. Әр қайсысы 130 мың теңгеден айналыпты. Кәсіпке енді кіріскен азамат шығынды өтеп, табысын тезірек ұлғайтпақ ниетте. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген тағы бір қордайлық Жазира Әділхан. Жұмыспен қамту орталығы арқылы білімін жетілдірген, кейін 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз грантқа қол жеткізген. Қолда бар қаржыға жолда секеуі пластик терезе шығаратын шағын цех ашып, қажетті деген құрал жабдықтарды сатып алды. Жаста болса, кәсіпкер атанғандар іске білек сыбана кірісіп кеткен.